Бүгін Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күн қарсаңында облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығын иегерлері анықталды. Төртінші билік өкілдерінің еңбек еленетін салтанатты рәсім осымен 12-ші мәрте өткізіліп отыр. Журналистердің кәсіби мерекесі қарсаңында табысталған жүлде беру салтанатына аймағымыздың әр өңірінен жиналған 200-ден аса ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Мереке күні марапатпен қоса арнайы ұйымдастырылған эстрада жұлдыздарының концерттік бағдарламасы да ұсынылды. Станиславский атындағы театрдың үлкен залында бүгін облыстық республикалық ақпарат құралдарының журналистері жиналды. Бірі қуанышты көңіл күймен кәсіби мерекелерімен құттықтасып жатса, бірі тәжірибе алмасу жұмыс барыстарын талқыға салуда. Осымен 12-ші мәрте өз иелеріне жол тартқалы отырған алтын сұңқар сыйлығының табыстау салтанатын Шолпан және Вдохновение би топтарының арнайы дайындаған балет қойылымымен ашып берді. Жалпы 2017 жыл алтын сұңқар байқауына телевидение, газет, радио, интернет журналистерінен 164 өтініш келіп түскен. Сонымен алғашқы мамандығына адалдық үшін номинациясы бойынша Жүлдені Сәтбаев қаласындағы Шарайна газетінің журналисті Әлібек Әбдірашев еңіп алды. Сондай-ақ өмірлік белсенді ұстанымдар үшін номинациясында 31-ші арнаның меншік тілшісі Людмила Батюшкина жүзден жүйрік деп танылды. С праздником, конечно, не только счастье, ну, так сказать, и профессионального роста, но и простого человеческого счастья. Ал 2017 жылдың алтын сұңқар байқауындағы ең басты сыйлықты облыс әкімі Ерлан Қошанов хабар агенттігінің Қарағанды облыстық бөлімінің ұжымына табыстады. Негізгі ақшалай сыйлық 1 миллион теңге көлемінде болды. Қоғамда сіздердің орындарыңыз журналистердің орнына ерекше деп мен айтқым келеді. Жаңа бір әріптесіміз осы шенеуніктердің біз өмірін бүлдіріп жатқан жоқпыз ғой деп айтып қалды. Мен айтамын, сіздер тек қана бізге көмектесіп жатсыздар. Сіздерсіз бұл өмірдің, шенеуніктердің өмірінің сәні болмас еді деп ойлаймын. Мен осы сахнаға көтерілмес бұрын интернеттен бір ақпарат тауып алдым. Біздің жер шарында 40 миллионнан астам журналист бар екен. Сол 40 миллионның ішінде мен біз үшін қарағандылық тілшілер ол ең мықты, ең алғыр, ең отаншыл деп мен есептеймін. Теңге. Главный приз ежегодной премии Аким области Алтын сұңқар. Қымбатты көрермен, алтын сұңқар сыйлығының жеңімпаздары хабар агенттігі. Еще раз наше поздравление. Бүгінгі енді мына кәсіби мерекеміздің қарсаңында шағын ғана осы ұжымымыздың азығы еңбегін бағалап құрмет көрсетіп жатқан ұйымдастыру алқасына облыс басшысына Ерлан Жақанұлы сізге мың алғыс. Бізде өзі мынау эфирде кадрдан тыс қалып жататын мамандық иелері көп. Солар мына орталарыңызда тұр, режиссерлар, инженер, ПТС инженер, монтаж инженері, телеоператоры, жүргізушілер. Осы кісілер болмаса сюжет болмайды. Сондықтан бұл жүлде осы азаматтардың ортақ жеңісі деп білеміз. Жүлде құтты болсын. Әріптестерімнің барлығын мерекемен құттықтаймын. Хабар агенттігінің тілшілер қосынының Қарағанды аймағында қызмет етіп жатқанына 20 жылдан аса уақыт болыпты. Тынымсыз еңбек пен ұжымдық татулықтың арқасында басты сыйлықты иеленген агенттік ұжымы да облыс әкіміне алғыстарын айтып, әріптестерін мерекелерімен құттықтады. Біздің телеарнаның енді ерекшелігі, біз енді 10 адам жұмыс істейді. Бұл 10 адам шағын ұжым десе де болады. Бұнда жаңа айтып кеттім, қадырдан сықап жататын көбінесе инженер, ПТС инженер, монтаж инженері, екі бірдей операторымыз бар, жүргізушіміз бар, жаңағы 10 адам. Сол енді 10 адамның ортақ жеңісі деп білемін. Бұл бүгінгі беріліп жатқан сыйлық, марапат. Барлық әріптестерімді мерекемен құттықтаймын, шығармашылық табыс тілеймін.
Айта кетейік, Қарағанды облысы республикалық медиа кеңістіктегі ең үлкен аймақтардың қатарына жатады. Ақпарат құралдарының саны жағынан қазір үздік үштікті түйіндеп тұр. Бүгінде орталық өңірде кеңес кезеңінен қалыптасқан журналистика мектебін бүгінгі жас буын абыройлы жалғастырып келеді. Бағындырған белестері де аз емес. Ал қазіргі таңда аймағымызда тіркелген 200-ге жуық бұқаралық ақпарат құралдарында мыңнан аса журналистер еңбек етуде. Жанайдар Мекен, Жасұлан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.